Тұрсынхан Зәкенұлы, тарих ғылымдарының докторы, Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің шығыстану кафедрасының профессоры, көне түркі тарихын зерттеуші, шығыстанушы, синолог, көне түркі ескерткіштеріндегі Қытай мәтіндері, тастағы тарих, 10-19 ғасырларда қазақ ойрат қатынастары атты монографиялардың 150-ге тарта ғылыми мақалалардың авторы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Көкбөрілердің көз жасы, Мәңгітас, Балқантауға барғандар атты тарихи романдардың авторы. Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы ойраттар Бұңғария және Қазақ елі деп аталады. Қазақ елінің тарихында жалпы ойрат қазақ қатынастары өте бір ауқымды кезеңді қамтиды. Бірақ біз әдетте ойрат тарихын қазақ ойрат қатынастарының аясында қарастыратындығымыз себепті көп жағдайда осы ойрат халқының келіп шығуы, етнегенезі және олардың осы қазақ хандығымен қарым-қатынасқа түскенге дейінгі кездегі тарихына, Қытайдағы тарихына, Монғолиядағы тарихына және Жоңғариядағы тарихына онша назар аудара бермейміз. Ал енді ойраттардың біздің жерімізде алғаш пайда болуы осы Шыңғыс ханнан кейінгі кезеңде. Бұл 1397 жылға тура келеді. Сол жылы осы Қыпшақ даласына, Кавказға және орыс жеріне жасаған жорығынан қайтып келе жатқан кезде Ақташ деген жерде ойрат елшісін қабылдады деген дерек бар. Енді ойраттар ол кезде бірден соғыспаған, кейін ойраттар мынау Ақ Орданың Орта Азияға жасаған жорықтарына қатысып отырған. Бірақ кейін келе мынау Әбілқайыр ұлысының ірге жаюына байланысты Моғолстанға жасаған жорықтары кезінде ойраттармен оғайда конфликтіге келіп отырған. Арада бірнеше деген соғыстар болған. Сол соғыстың бір үлкен атап айтуға тұрарлығы 1457 жылғы соғыс. Осы соғыста ойратқаны өз Темірхан мынау Сығанақ түбіндегі Нұртоқай деген жерде Әбілқайыр қосындарын жеңіп одан ары Ташкентке, Түркістанға, ол кезде Ясы деп аталады ғой, соның Шахрукияға дейін барған екен. Енді Әбілқайыр ұлысы ойраттардан күшті соққы жегеннен кейін Әбілқайырдың 3 жасар немере баласын осы ойраттар келіп алып кетті. Міне осы кезеңде Әбілқайыр ұлысынан жаңағы зардап шеккен, солардың қысымына шыдамаған көшпелі өзбектер деп аталады ғой енді. Мына қазақтар Шу және Талас өзендерінің бойына келіп орда тіккен. Орда тігіп қазақ мемлекетін құрған. Бұл өз кезінде Моғолстан ханы Есенбұға тарапынан жылы қабылданған, ол қазақтардың бұл жерде жаңа мемлекет құрып жатқанына мүдделі болған. Өйткені бір жағынан Әбілқайырдан тиімді сақтануға болады. Екінші жағынан оны өз тарапына тарту арқылы қазақтармен бірлесіп ойраттарға соққы беруіне болатын еді. Міне осындай жағдайда қазақ хандығы құрылды алмағайып кезеңде, бірақ қазақ хандығы алғаш құрылған кездегідей кішкентай мемлекет қуаты өспеген деңгейде тұрған жоқ. Кейін келе арада 20-30 жылдан кейін мынау бұрындық хандардың Қасым хандардың кезінде іргесін кеңге жайған қазіргі Қазақстанды қамтыған ірі мемлекетке айналды. Оның халық саны 1 миллионға жетті. 1 миллион. Міне осы жағдай ойрат хандарын
ойына кедергі болды. Сонымен қазақ ханымдары менен ойраттар арасында 300 жылға созылған соғыс басталды. Бұл Құба қалмақ заманы деп аталады. Енді ойраттар сонау көне түркі заманынан Шыңғысханға дейін, одан кейінгі осы 3 жылдық кезеңде қазақ халқымен ауылы аралас, қойы құралас жақын жағдайда өтті. Демек ойрат тарихы бізбен тегі бір, тілі бір, дәстүрі бір халықтың тарихы болып табылады. Енді бұл ойрат тарихының зерттелуіне келсек, бұның көш басында Ресей ғалымдары тұр. Дәстүрлі түрде осы Орта Азияның халықаралық қатынастарының тарихын зерттеуге Ресей ғалымдары бәрінен бұрын жете көңіл бөліп келген. Осы ойрат тарихын ең әуелі зерделеген ғалымдарды айтатын болсақ, бұл Доржи Банзарт деген ғалым, Буратиядан шыққан, онен кейін Яков Иванович Шмидт деген ғалым. Онен кейін зерттеуші Колстонский деген бар, Константин Федорович. Бұл Ресей замандағы ғалымдар, кейін кеңестік кезеңде Палмов және Владимирсов, Грум Гржимайло, Бартолд, Латкин секілді ғалымдар осы ойрат тарихына өте көңіл бөліп, іргелі зерттеулер жүргізген ғалымдар. Қазақстандық зерттеушілерге келетін болсақ, біздің елімізде осы іспен айналысқан Владимир Ансимович Айсейф деген ғалым, оның мынандай кітабы бар, Жұңғарское ханство и казаки деген кітап. 17-18 ғасырларға арналған. Бұл бір өте үлгілі зерттеу. Мұндай зерттеулер мен кейінгі уақытта көрген емеспін. Қазақ тілді еңбектерді де көрген жоқпын. Арасында өз тарапымнан бір зерттеу жұмыстарын жүргізгенмін. 10-19 ғасырлардағы ойраттар деген. Осында ойрат халқының шығу тегі, олардың осы монғолдарға қосылуы, Орта Азияға, Иранға, сосын Қытайдағы соғыстары, одан қайтып Жоңғарияға келуі, қазақ ордасымен болған қарым-қатынастары осының бәрі осында қамтылған. Бірақ бұл кітап өте аз тиражбен жарық көрді. Осы Ресей ғалымдарының қызығушылығының арқасында 1960 жылы дүниежүзілік осы ойраттарды зерттеу мәселесі бойынша үлкен конгресс ашылды. Оған ақш, кеңес одағы және Моңғолия ғалымдары қатысты. Енді осы ойрат зерттеу Моңғолияда қандай дегенге келетін болсақ, бұнда да атақты ғалымдар бар: Ошер, Сван, Баянсорған, Дубсан, Вандан, Дамдин, Срон деген сияқты ғалымдар ойрат зерттеумен айналысып келе жатыр. 1993 жылы Улан-Баторда дүниежүзілік ойрат зерттеу қоғамы құрылды. Ал Қытайда айтатын болсақ, Қытайда ойрат зерттеу жақсы қарқын алуда. Бұның басында мынау Златкенді аударған Мамали деген ғалым, Дурон Күн, Байчуйсин деген ғалымдар жұмыс жасауда. Батыс елдерінде ойрат тарихына ең алғаш қызығушылық танытқан бұл француздар. Көне ойрат тарихына қатысты жазба деректерді аударып, Сен архивінен алып аударып жариялаған осы француздар. Одан кейін Германия, Дания, Ирландия, ақш елдерінің ғалымдары да осы салаға көп еңбек сіңірді. Ендігі айтпағымыз осы ойрат деген сөздің мағынасы туралы. Ойрат деген қандай мағына береді? Ойрат сөзінің этимологиясын ғалымдар екі түрлі қарайды. Бірі ойрат деген сөз ойт, арат деген сөзден келіп шыққан дейді. Яғни орман елі деген сөз. Оны тарихшы Банзарып ұсынады.
Екінші бір топтағы ғалымдар бұлар қоңсы отырушылар, яғни көрші отырушылар деген мағынаны білдіреді деп есептейді. Біз бағанадан ойрат деп айтып жатырмыз, бұның ішінде енді қазір қалмақ деген бір термин бар, иә, бұрыннан келе жатқан. Сонда бұл қалмақ қайда кетті деген сұрақ тууы мүмкін. Бұл қалмақ пен ойрат деген сөз негізінен синоним. Синоним сөз. Мына қалмақ сөзі тар мағынасында мына Еділ бойындағы қалмақтарды көрсетеді. Кең мағынасынан алғанда бұл бүкіл ойрат барды қамтыған батыс моңғолдарының қалмақтары. Сондықтан біздің қазақ ауыз әдебиетінде көп жағдайда ойраттарды қалмақтар деп атайды дәстүр бойынша. Ал енді ойрат этногенезіне келетін болсақ, ойрат деген халық қайдан шыққан? Бұның тегі кім деген мәселе. Ғалымдарда қазіргі таңда төрт түрлі пікір бар. Бұның біріншісі ойраттар түркі тілді халық деген болжам. Екіншісі ойраттар түрік тілді тайпалар мен моңғолдардың араласуынан пайда болған халық деген тұжырым. Ал үшіншісі ойраттардың ата бабасы таза моңғолдар деп есептейді. Төртінші бір пікірдегілер бұл ойраттарды мынау моңғол дәуіріндегі содан сәл ілгеріректегі 8-9-лардың бір деп есептейді. 8-9 деген тайпа болған көне түркі қағанаты кезінде. Осы 8-9-лардың бір тармағы олар Ұлытақ деген жерді мекендеген, осы Ұлытақ деген сөзден ойрат сөзі қалыптасқан. Ол Ұлытақ қазіргі біздің орталық Қазақстандағы Ұлытау емес. Ол мынау Енисей өзені жақтағы Моңғолияның солтүстік батысы жақтағы бір жердің аты. Ал мен осы екінші көзқарасқа қосылам. Ол қандай көзқарас дегенде, ойраттар түркі нәсілді халық пен моңғол нәсілді халықтың біреуінен пайда болған деген көзқарас. Бұл өте тарихи логикаға да этногенездің өзінің даму несіне сәйкес келеді. Себебі ойрат халқын көп жағдайда мынау түркі халыққа ғалымдардың көпшілігі оны түркі халқы деп айтып отырды қазіргі таңда. Осы ойраттардың түрік екендігі туралы ғылымда жетекші орындағы пікір қалыптасқан. Оған мынадай себептер бар. Жасаған территориясы. Ойраттардың жасаған жері мынау көне түркі Шыңғыс шапқыншылығына дейінгі кезеңдегі жасаған жерлері мынау Енисей өзенінің шығыс жағы, Байқалдың батысы Саян тауларының күнгейі, қазіргі Моңғолияның солтүстік батыс аймағы болды есептеледі. Бұл сол кездегі осы аймақты бекендеген меркіт мемлекетімен іргелес жасаған. Ал олардың батысында қырғыздар тұрған. Ал моңғолдар қайда ол кезде? Моңғолдар олар ойраттардан әлде қайда шалғайда шығыс Моңғолияның мекендеп тұрған кез болатын. Бұл ойраттар төрт үлкен тайпадан құралады. Шорыс, Қошыт, Торғауыт, Дөрбіт деген. Дербет деген тайпа бұл кейін келе дамып, мынау шорыстардың ішінен пайда болған тайпа. Бүгінгі де көп жағдайда ғалымдар осы ойраттардың құрамында Төлеңгіт, Бурят, Қырғыз қатарлы түркі текті тайпалардың да қатар жүргендігін дәлелдеді. Яғни ойрат халқы ол бір әшейін тек қана моңғол емес, олардың құрамында түркі текті халықтар да жүрген. Батыр Өбіші Түмен ойратта туралы аңыз деген еңбегінде Амони мен Домони деген бір
екі аңшы жігіт туралы айтылатын аңыз бар. Осы екі аңшы жігіт Амони мен Домони қалың орманда келе жатса, бір алдарынан ағаштың бұтағында саясында отырған бір жас жалаңаш сәби балаға кездесе айдалада. Содан бұлар баланы аңның терісіне орап алып келеді дейді. Ал оған дейін о бала қалай өмір сүрген десе, жаңағы ағаштың бұтағынан аузына сүт тамшылап тұр екен дейді. Жаңағы баланың. Бұл баланың атын Чорос деп қояды. Яғни төрт ойраттың ішіндегі ең жетекші тайпа Чоростар. Сол баланың атына қойылған. Яғни сол баланың ұрпақтары осы төрт ойраттың жетекші тайпасы болған екен. Ал енді осы жалаңаш бала, айдалада жалғыз қалған бала туралы аңыз түркі халықтарының ата-бабаларының қайдан пайда болғандығы туралы аңыздарда көп кездеседі. Мысалы қараңыздар, Үйсін күн биінің батысқа көшкен кезде жұртында қалған жалаңаш бала. Құстар ол балаға ет әкеп тасып беріп, көк бөрі емшегін емізіп оны адам қылады. Оның үйін ғұндарда да сондай бір ата-бабасы туралы аңызда сондай жалаңаш бала бар. Ал түріктердің етнегін езінде, ең арғы тегінде де сондай бір жалаңаш бала туралы аңыз бар. Яғни, халқының бәрі қырылып, айдалада қалған жалғыз баланы алыстан жаңағы келе жатқан жалқы бөрі, қаншық бөрі емізіп, асырап ержеткізді. Және содан кейін сол бөрімен сол баланың арасында бұдан пайда болып, содан түріктер өнген деген аңыз бар. Бұл Қытай аңыздары, Қытайлар осылай деп айтады. Ал енді оның енді кей жерлері аңыз ғой, қиял ғой. Бірақ бөрінің жаңа баланы емізуі ол тарихи шындық. Өйткені ол бөрі де өзінің жаңа ұяластарынан айырылып, ода бір қан соқта үлкен сапардан қайтып келе жатқан, жаңағы желіні сыздап келе жатқан бөрі болса. Ол сол сөйтіп келе жатып, жаңағы айдалада жатқан балаға кездесіп, сол емізу арқылы өзінің сарығын баса. Содан кейін оғыздардың пайда болуы туралы аңызда да мынау бес бала тапқан ағаш деген аңыз бар. Сол аңыз бойынша Орқун мен Селенгі өзендерінің қиысқан жерінде бір төбеде бір жалғыз дарақ болған. Жаңағы дарақ кәдімгідей жүкті болған сияқты болып барып, содан бір күнтаның өретінен Тәңірдің кереметінен күндердің күнде бір бала туған дейді. Сол бала кейін есейе келе бүтін оғыздарды өзінің құтты мешін мекеніне, қара мекеніне, түркі ханына жеткізеді. Міне осы аңыздар енді келіп ойраттардың тарихына қатысты аңызбен ұштасып тұр. Онда да жалаңаш бала туралы әңгіме бар. Ал монғол аңыздарына келетін болсақ, монғол аңыздарында монғолдардың ата-бабасы Өртөшино, Уа Марал, Еңбіл Марал. Олардың шыққан тегі Ергене Көң. Ол Монғолияның шығысында жатқан бір көне жұрт, түпкі екен. Көп ғалымдар онда тағы түркі халықтары өскен деп есептейді. Ергене Көң. Көң дегенді білесіңдер ме? Қойдың қоралаған жерде қалатын қиын көң дейді. Яғни ескі жұрт деген сөз. Ергене Көң түркі менен мұңғыл халықтарының қасиетті жұрт. Рашид Адиннің 1952 жылы «Тарихи Рашиди» деген кітабы Мәскеуде орыс тілінде жарық көрді. Сол кезде ол ойраттардың ата жұрты Нәмін Мөрін, сегіз өзен
деп атап көрсетеді. Бұл 800 өзен қай жерде десеңіздер, бұның тұрған жері қазіргі батыс Монғолия болды есептеледі. Ал енді мынау ойраттың түркі халқы екендігін Рашид ад-Дин де айтып кеткен. Ол мынау қияттардан, осылардан басқалардың барлығы түркі халықтары деп жазады. Енді бұған орыстың, қытайдың ғалымдары көбінде қарсы уәж айтады. Өйткені тіпті оның осы сөзін, Рашид ад-Дин осы сөзін кейбір саяси жағына қарай бұрмалап, саяси қатеге бағалаушылар да болған. Қараңыз. Мынау 13-ші ғасырда жасаған тарихшының аузына бүгінгі біздер сөз салғымыз келеді. Сонда соның көргені дұрыс па, көріп жазғаны дұрыс па, бүгінгі біздердің жазғанымыз дұрыс па? Оны өздеріңіз саралап көрсеңіздер болады. Тарихтан бері түркілік массив болып табылады. Мынау шығыстағы Хынган тауларынан, батыстағы Алтай тауларына, Саян тауларына дейінгі аймақтың барлығы түркілік массив болып табылады. Бұл жерлерде жасаған ойраттар қырғыздармен қатар өмір сүргендіктен талай жылдар бойы. Өздерінің тілінде де сол бүгінгі қырғыз тілінде, қазақ тілінде бар элементтер көптеп сақталған. Мысалы, ойраттар ауылды айыл дейді оларда. Қырғыздар айыл дейді ғой. Олар да сол көшіп қонған кезде ортаға тайпа ақсақалының үйі қонады екендегі оны айнала күрентігетін болған. Яғни ортада киіз үй, тайпа басшысы ақсақалының үйі, ал оны айнанған айдана қорғаушыларының үйлері тігілетін болған. Бұны түріктер күрен дейді, еп тұрақ дейді, көне түркілер. Бұл дәстүр ойраттарда да болған. 1201 жылы мынау монғолдар түркі тайпаларын өзіне біртіндеп қосып алып жатқан кезде ойрат жетекшісі Құртқа Бек деген кісі бүтіл маңайындағы тайпаларды, меркіттерді, найман, бұйрық қанды және тайшығыт тайпаларымен бірігіп Алқұй Бұлақ деген жерде үлкен құрылтай ашып, Шыңғысханға қарсы жорық жасайды. Яғни Шыңғысханды сол Қарақұрым Кент тауларынан асырмай, сол жерде талқандалды ойлайды. Сөйтіп, бұл үлкен альянс әскер Қойтан Қиясы деген жерге барған кезде Меркіт сол Тоқтабек, Найман Бұйрыққан, Жажырат Жамұқа әйгілі. Сосын Тайшығұттың Аушы батыры, бұлардың бәрі бірігіп отырған жерде, сол Меркіт, ойрат Құртқабек пен Найман Бұйрыққан екеуі жай тасын суға салып, дұға оқып, жаңағы аспанда қара боран соқтырып, жаңбыр жауған. Шыңғыс әскеріне қарсы соққы беру үшін. Бір жағы әскермен қарсы шабуылға шығу, бір жағы табиғаттың күшімен. Бұл енді кейбіреулер сенер, кейбіреулер сенбес, бұрынғы адамдарда сондай бір қасиет болған. Мына жай тасы, жада тасы деген тас болған. Бұл тастың кереметі сондай әйгілі болған дүниесінде. Сол адамда оның тілін білетін адамдар болған. Соны оқыған кезде аспанда қара бұлт ойнап, жаңбыр жауып, бұршақ ұрып, бірақ Құранның кереметімен, Тәңірдің кереметімен оның жаңағы оқыған дұғасы өзіне қайшы келеді. Жаңағы жерде жаңағы бүкіл қарлы боран, бұрқақ, сел, нөсердің барлығы Шыңғысханның әскерінен емес, бұлардың өзіне жауапты. Нәтижесінде олардың әскері қиябеттен қирап, тасқында қалып, үлкен шығындап, сонымен қалым әскер жеңіліп қайтады. Бұл енді шынында да бір тәңірдің
еркіне қарсы тұрған сияқты жағдай. Біреулер оны Шыңғыс ханның кереметі, киесі деп есептейді. Мейлі қалай болған кезде де бұл бір соғыс Шыңғыс ханның қыр сақырадағы халықтардың үстінен жасаған жорығының бір шешуші бетбұрыс кезеңі болды. Осыдан кейін ол Найман мемлекетін күйретті, Керей мемлекетін күйретті, артынан Меркіт мемлекетін күйретті. Меркіттер жерінен, елінен айырылған кезде 1207 жылы жаңағы Ойрат Құртқалбек Шыңғыс ханның әскерінің алдынан өзі шығады. Ол кезде Шыңғыс хан Меркітке қарсы өзінің үлкен ұлы Жошыны жіберген. Жошы келе жатқанда Меркіт Құртқалбек Жошының алдынан шығады. Соғыс байып бағына. Міне осы әрекеті үшін және Құртқалбектің солтүстіктегі Бұрят, Қырғыз секілді елдерді бағындыруда қосқан үлесі үшін Шыңғыс хан оған өзінің қызын береді. Міне осыдан бастап ойраттар мен қырғыздар арасында құдандалық бастылар. Ойраттар да өз қыздарын мұңғыл ақсүйектеріне береді. Бір түркі халқы осы құдандалықтың арқасында, саяси қарым-қатынастың арқасында мұңғыл әулетімен тез арада мұңғылдана бастайды. Енді ойраттардың мұңғыл құрамында жүрген кезі олардың көрінде әскери қызметіне ұзақ алыс шалғай өлкелерді бағындыруға бағытталды. Сол кезде ойраттардың 40 мың әскері Шыңғыс ханға қызмет етті алғашында. Шыңғыс хан бұл әскерді өзінің батысты бағындыруда сол қол қанаты еткендіктен ойраттардың 40 мың әскері мұңғылдар үшін қызмет етті. Бұл әскерді Шыңғыс хан Орта Азияны, Иранды және солтүстік Қытайды бағындыруға жұмсады. Сол кезде ойрат әскері Шыңғыс ханның сол қолы болған екен. Сондықтан оларға Дүңғар деп ат берген. Яғни Дүңғар деген сөз сол қол деген сөз. Оң қол дегенді Ойыңғар деген. Сондықтан мына Дүңғар атауы алдымен ойраттарға берілген этникалық атау болды да, этноним болды да, кейін топонимге айналды. Мынау қазіргі Дүңғария деген сөз көрші жатқан бізге аймақ осы Дүңғар деген терминнен келіп шыққан. Яғни Дүңғарлар мекендейтін аймақ деген сөз. Дүңғария. Ойраттар бірнеше бөлікке бөлініп қызмет атқарған Моңғол империясы кезінде. Олар хан әулетін, яғни Моңғолдың хан әулетінің маңайында жүретін негізгі авангард қосында болған біріншіден. Екіншіден мынау Қобылай ханның кезінде, Қобылай хан таққа шыққан кезде оған қарсы мынау билікке өкпелеп мүлік шығарған арғынға қайду деген бірі әскери ақсүйектер көтеріліс жасаған. Осы арғынға мен қайдудың әскери сабында да ойраттар жүрген. Негізгі қолы ойраттар болған. Сонымен бірге мынау Иранды бағындырушы қосындардың көбі Құлағу ханның қоласындағы қосындардың барлығы осы ойраттар болған. Ал енді біз жаңа айтып кеткен Дүңғария жайына келетін болсақ, Дүңғария деген атау осы ойраттарға байланысты қойылған едік. Ал енді шын мәнінде келгенде Дүңғария Шығыс Түркістанның солтүстігі
яғни Шыңжаң деп жүрген аймақтың тура солтүстігінде жатқан Тяньшань тауы арқылы бөлініп жатқан кейін аймақ Жоңғария деп аталады. Оның солтүстігінде Алтай, шығысында Боғда, Бәйтік, Қаптық таулары, батысында Орқашар, Барлық таулары, Жоңғарала тауы, оңтүстігінде ұзыннан ұзаққа созылған Тяньшань тауы көрсетеді. Қазақтар оны ерен қабырға дейді. Осы алқап көне заманнан, он сақ замандарынан, кейінгі түркі заманынан осы түркі тілді тайпалардың мекені болған. Түркі қағанаты кезінде бұл жерде түріктердің орталық ордасы тұрған. Ал кейін түркі қағанаты құлағаннан кейін, біріккен түркі қағанаты құлағаннан кейін, бұл жерде қазақтың бүгінгі қазақ құрамына кірген тайпалар өмір сүрді. Оны өздеріңіз білесіздер, олар шығысынан батысына қарай айтатын болсақ, оңғыттар, біз уақыттар деп жүрміз, жалайырлар, қоңыраттар, керейлер, наймандар, меркіттер, онен кейін ойраттар, ойраттардан кейін бұлай асып түскен кезде Енсей ойпатында қырғыздар өмір сүрді. Оның бер жағында Алтайдың күнгейінде қимақтар өмір сүрді. Шыңғыс жорығы осы тайпалардың барының басын қосып кетті. Бір ғажабы бұл қырғыз халқымен өте жақын болғандығы. Мынау ойраттар сегіз суды жайлаған қоңыс отырған халық деп айтылды ғой. Қырғыз ойраттың бір бұтағы деген дерек бар қырғыздар. Қырық қайың арасында қырғыз балтасы тимеген қайың бар ма? Қырық ойлар арасында қырғыз сүйегі жатпаған ойың бар ма? Демек бұл жердегі орманның барлығы, орманды даланың барлығы қырғыздардың мекені болған. Қырғыздар ежелден Енесейді жайлаған, мынау Чин патшалығы заманында жазылған Шетелдер баяны деген кітап бар. Сонда ойрат ата бабасы қан дәуіріндегі қырғыздар деп айтылады. Ойраттардың аты. Сонда ойраттарында түркі халқы болып шығады. Енді кейінге дейін бұлардың қарым-қатынасы жақсы болған. Мысалы Манас ойрат тоғантайшының қызын алған деген керек. Қырғыздардағы Манас жыры, ойраттардағы Джәңгір, сосын ғой Тибеттердегі Гэсер дастаны әлемге әйгілі. Олар бір-бірімен сарындас. Бір кезеңнің тарихи эпопеясы деген болар. Олардың бәрінде де Қосай деген батыр бар. Енді Манастағы оқиғаларға келетін болсақ, Манас эпосындағы оқиғаларға келетін болсақ, қырғыздардың сол Енесейден ыстық көлдің арасында көшіп қонып жүрген тарихи баяны. Манас эпосының сюжеті бойынша қарағанда сол кезде қырғыздар екі түрлі жағдайға дөп келген. Бірі мынау жеті суды, беш балықты, баласағынды Арбағатай өзі жайлай отырып, сауыр арқылы Алтай тауларынан өтіп, асып, Ертістен өтіп, өздерінің Енесей өлкесіне жетіп отыратын. Кейін жылдарда одан қайта қайтатын болған. Өстіп олар ұдайы Енесей менен ыстық көлдің арасында көшіп қонып жүрген. Бұл эпикалық көші-қон қазақ тарихында да осындай алысқа сермеген ұзақ-ұзақ көштер болған. Ол қазақтың көшінен де қырғыздардың көші аралық жағынан өте ұзақ болған. Қазақтар арқа менен мынау менің арасында, Сырдарияның арасында, Қаратау, Шу мен Таластың арасында ылғида көшіп қонып жүрген болған. Моңғол империясына қызмет етті дедік. 1368 жылы Моңғолдың соңғы ханы Юан империясын басқарып тұрған Тоған Темір тайша Пекиннен қуылады.
Мин патшалығы, Қытайдың өзінің Мин патшалығы Пекинді алады. Сонан кейін бұлар Пекиннен шығады. Шығып кетеді. Амалсыздан шығады. Бірақ Пекин үшін күрес тоқтамайды. Бұл жерде Шыңғыс әулеті мен ойраттар арасында қайшылық пайда болады. Ойраттар өте жауынгер халық болғандықтан, ылғи да осы монғолдардың әскери қызметін өтеп жүргендіктен, олар монғол құрамындағы әскери ақсүйектер болды. Олар монғол әулеттеріне мемлекетті қорғай аласыңдар ма, қорғай алмайсыңдар ма? Империяның даңқын сақтай аласыңдар ма, сақтай алмайсыңдар ма? Сақтамасаңдар, мемлекетті басқара алмасаңдар, билікті бізге беріңдер дегендей талап қояды. Пекин үшін күрес тоқтамайды, Пекинді қайтарып алу керек болады. 1449 жылы Есен Тайша деген ойрат ақсүйегі монғолдарды біріктіріп, өзі монғолдың қаны болып, бас қаны болып, бұл Шыңғыс әулеті емес, ойраттан шыққан. Бірінші рет монғолға қан болады. Сонымен Пекинге қарсы әскери жорық жасады. Сол кезде Қытайдың императоры Мин Янзуң патша 500 мың әскермен монғолдарға қарсы жорық жасады. Екі жақ Тумубау деген жерде шайқасады. Шайқас нәтижесінде Қытай әскері ойсырай жеңіліп, император ойраттардың қолына тұтқынға түседі. Бұл оқиға көп жағдайда айтылмайды, бірақ тарихта осындай үлкен оқиға болды. Ойлаңыздаршы, бір императорды ойраттар қолына түсіріп алды. Қытайдың императоры. Ал енді император қолға түскеннен кейін оны кепілге алып Пекинге келеді. Астананы Пекинді бізге қайтарыңдар. Ол кезде Пекиннің аты Қанбалық. Сол кездегі Пекинде қалған жаңағы Қытайдың уәзірі Яншан деген уәзір. Бізге император керек емес дейді. Бізге өзіміздің қаламыз керек, астанамыз керек. Дейді императордың інісін император сайлайды да императорды керек қылмай қояды. Алдында айтқан, егер бізге қаланы қайтармасаңдар императорды өлтіреміз деген ойраттар. Ендігі жерде анандай жауап келгеннен кейін не істеу керек? Императорды өлтіру керек пе? Есен Тайшаның ақылшылары айтады, бұны өлтірмейік, бұл керек болады. Бұны өлтіреміз, Пекинді оны ала алмаймыз, сонда не болады? Бұны сақтай тұрақ дейді. Император бір жыл монғол ордасында тұрады солтүстікте. Монғолдар біз жойылдық деп есептемейді. Біз тек Пекинді қолымыздан шығарып алдық, оны қайтарып аламыз деп есептейді. Не осындай жағдайда бір жылдан кейін қайтадан Пекинге келеді. Пекинге келіп қаланы ала алмайды. Бір ай шамасында соғыс болады. Ақыры императорды тапсырып берейік. Қой. Енді императордың өзін берейік. Оны тірі қоя берейік. Бұл аман есен барса, орда да жағдай сонда қызықтың көкесі сонда болады. Императорды тірі қоя береді. Император барса әкесі інісі таққа отырып алған. Ей, сені кім таққа шығады? Мен бармын ғой, менің көзім тірі. Сөйтіп орда да қырқыс басталады. Бұл кезде ойраттар өздерінің тарихи миссиясын аяқтады. Пекинді қайтарып ала алмағанымен монғолдарды, ойраттарды бір биліктің астына шоғырлады. Бірақ ойрат ақсүйектері не монғолдың мынау Шыңғыс ханның әулеті наразы болады бұлардың билік ұстауына. Сонымен соғыс нәтижесінде 1455 Есен Тайша мерт болады монғолмен соғыс кезінде. Сонымен қой, біз батысқа қарай кетейік деп ойраттар монғолдан бөлініп Жоңғарияға келеді. Оның әгі кіммен кездесіп жүрген кезі Ақсақ темірмен соның алды. Сол кезде бұлардың елшілері келіп жұрт жалып жүрген кезінде. Ал кейін
Әбілқайырдың әскерін талқандаған кезі 1457 жылы Қазақ хандығы құрылып жатқан кез, ойраттардың Жоңғарияға келіп болған кез. Міне осындай тарихи кезеңдер болды. Енді қойы қоралас, ауылы аралас отырған ойрат деген халықпыз. Бұл бізде соғыстан басқа ештеңке қалмаған ба арамызда деген әңгіме туындады. Жоқ. Біздің арамызда талай мәдени қатынастар болды. Саяси қатынастар болды, сауда қарым-қатынастар болды. 1640 жылы ойрат монғолдары, өмір монғолдары, мынау қазіргі ішкі Монғолиядағы монғолдар, және қалқа монғолдары, сыртқы Монғолиядағы монғолдар, сонан кейін торғауыттар, Волгадағы торғауыттар, осы монғолдардың төрт тағаны бірігіп, қазіргі Тарбағатай жерінде үлкен құрылтай ашып, ойрат заңы Саяжин Бишікті деген заңды қабылдаған. Ал осы заң оқып отырсаңыз, мұнда көптеген жерлері кезіндегі Қасым ханның қасқа жолы мен Есім ханның ескі жолына ұқсайды. Бір-бірінен екі халық соғыс тәжірибелерін үйренген. Олар қалай соғысады екен, біз қалай соғысамыз. Сонымен бірге мынау қыз алып қыз беріп отырған. Көп жағдайда алып қашып кетіп отырған. Біздің көбіміздің, біразымыздың шешелеріміз монғол болуы мүмкін, батырлар болар. Ол тарих ішінде біз жиі араласқан халықпыз. Бірақ 1758 жылға келгенде бұл ойрат халқы тыныш жатпай, бір жағы Қытайдың Мәншін империясы менен де жаға жыртысып жатқан кез. 1758 жылы Сянның патша император ойрат халқы жер бетінен жойылсын деген қатал жарлыққа қол қояды. Соның нәтижесінде 300 мың әскер Жоңғарияға шеру тартып келіп, ойраттарды қырып салады. Ойраттардың көбі қырылып, қалғандары тау тасты сағалап, қашып пісіп, басын аман алып қалады. Ойрат қаны әмір сана қоңтайшы қашып Қазақ ордасына келеді. Абылай оны паналатады. Кеше өзімен соғысып жүрген жауы. Бұл әмір сананың бір емес екінші рет келуі. Соғысып жүріп, бірақ бірімен бірі араласып жүреді. Бір қызық жағдай. Кейбір деректерде Абылай ханда осы жоңғарлардың қолында тұтқын болған деген әңгіме бар. Солай ғой. Ол басқа әңгіме. Сондықтан 1758 жылы ойраттар жойылғаннан кейін, 1758 жылы ойрат әкімшілігі билігі жойылғаннан кейін, қазақтардың алдында үлкен міндет тұрды. Бұл байырғы ата мекендерін қайтарып алу. Сол үшін Абылай хан елшілерін жіберіп, Сянның патшадан Жоңғария біздің ата мекеніміз еді, қайтып барып орналассақ біз деген талап қояды. Шын патшалығына жазған хаттарында бірнеше жерде Жоңғария шығыстағы жатқан кең байтақ жерлер біздің ата мекеніміз еді деген сөзді бірнеше рет қайталайды. Бірақ Мәншін үкіметі бұған рұқсат етпейді. Олар бұл жерлерден екінші бір жаңа иесі шыққан қаламай. Жалпы ойрат халқы тегі түрік, қазақ елі мен ежелден көрші, тілі ділі бір туыстас халық. Біздің арамызда елдесе келіп белдескен, белдесе келіп белдескен талай қан кешу болды. Бірақ бір-бірімізден үйренген жерлерімізде көп болды. Біздің қазақ мемлекеттілігінің тарихында ойрат елімен болған қарым-қатынас ерекше
маңызды орын ұстайды. Сонымен осы лекциямызды аяқтаймыз. Рахмет тыңдағандарыңызға.